құрметті көрермен дәл қазір студиямызға осы ташкентте өткен әлем біріншілігінде еліміздің әнұранын шырқатып көк туымызды желбіреткен тағы бір боксшымыз санжар тәшкенбай келіп отыр санжар кеш жарық әуелі жеңіс құтты болсын дейміз білеміз әуежайдан тура жаңа ғана кешкі сағат төртте қонған шақтан бірден біздің студиямызға келіп отырсыздар рахмет сұхбатқа келіскендеріңіз үшін жеңіс құтты болсын дейміз ақтық бәсекеден кейін ақтық сайыста төреші қолыңды жоғары көтеріп екі аптаға созылған үлкен жарыстан кейін уф деп бір алдыңдар. әнұранды шырқатып и ә, көк сәт... туды желбіреткенде қандай сезімде болдың өзің осы сәтті көп күттік әр спортсменің мақсаты арманы ғой колумду көтермес бұрын екі раунд жеңдім деп тұрды өзі? өзімнің өзүмнің үшінші роуынд жеңгенімд сезіп тұрдым өзім ішімнен аллаға шүкір деп қуанып ол сезімді сөзбен айтып жеткізе алмаймын дегенмен қолыңды көтерген кезде ең алдымен қандай ой келді уф бітті аллаға шүкір сол, сол? Ага. енді шыны керек жанкүйерлердің де қолдауы биыл ерекше болды шынымен де әлеуметтік желілерде де теледидарданда көріп жатырмыз барлығы осы біздің спортшыларымызға тақымдарын қысып отырды үйде иә тіпті қарап отырсақ үзіліп қалған әнұранды жалғап музыкасыз да ә, шырқауға болды дәл сол кезде ол жердегі атмосфера қандай болды эрекче атап өту керек ташкентте негізі өзбектерден қарағанда қазақтар көп болды ол жерде рингка шығып баратканда барлығы қазақ ана жерде мх бокс асып жаткан кезде де өзбек а тренердин эмес чисто көрермендердин дауысы естілди поддержка өте күшті болды соны атап үлкен рахметімді айтқым келеді бір жағынан енді әлем чемпионы атандың санжар ендігі мақсат қандай алдағы жос бар? Yeah. анық па айқын ба бәрі әр ә, спортсменнің мақсаты олимпийский чемпион болу спортқа келгенде алла қаласа алды олимпиада олимпиада ойындары сол алла қаласа олимпиада чемпион болу иншаалла ә, чемпионның белбеуін -be. тақты ауыр емес па қазір yeah, ауыр салмағы бар дегенмен де бұл үлкен абырой yeah иә yeah. үйге келгеннен кейін атанан қандай көңіл қарсы алды не yeah. nee, деді Атанам әлі өздері түсінбей жатыр не болып атқан әлі сезімдерін айт жеткизе бірінші биринчи кезде жылап түсінбей жатыр өздөрі иә yeah. мақтаныш қой оларға аха не дейді сол қуанып әзірше дұрыс қаз сөйлес үлгермедік келе салып осында келдік енді әке -ә. -ә. солар үшін ғой негізі солардың қуанғанын көріп өзім қазір бір отыр істеп yeah. біз мына жақта барлығымыз жұдырығымызды қысып тақымымызды қысып отырған кезде үйдегі ата анада не жан бар десеңші иә yeah. yeah. санжар одан бөлек біздің елімізден жарыстың жүлдегерлеріне беретін сыйақы көлемі бар қомақты білуімізше, қайда жарататын ойым бар бізбен бөлсе отырсаң. Yeah. Ә, біріншіден соқ сол комакту ол әр мотивация әр дұрыс айтасың енді ол қомақты жүлдені өзім биринчиден өзім бапкериме бөліп беремін өзім бапкерімнің үлкен еңбегі бар өзүмн агайымдың ә, ә, әке шешеме берем ары карай өздөрү чечеті қайда жұмсайдыа не истейтінін ата анаңа бересің иә yeah, ата анам тамаша yeah. меніңше бұл ең дұрыс ең жақсы шешім рахмет студиямызға келгенің үшін алдағы мақсатың да айқын екен әлем чемпионы болдың олимпиада чемпионы боламын деп отырсың біз шын жүректен тілекшіміз құтты болсын студиямызға келіп сұхбат беруге келіскенің үшін рахмет ендігі кезекте дәл қазір бірден студиядан шығып атанаңа анаңа барып қуанышыңмен бөліс ата үшін бұдан артық бақыт жоқ деп ойлаймын көп рахмет